Шынменде бізде бәрі қазақша шырқалатын ән де айтылатын әңгіме де қазақша керек десеңіз биді де біз қазақшалап ұра береміз е? Иә жаке енді көрерменмен қазақшалап дұрыстап амандасып алайық. Ассалаумағалейкум ағайын! Қайырлы түн Қазақстан! Хабар арнасының тікелей эфирінде ұйқым келмейді! Иә, әріптестер, негізі қазақтың тілі өте бай тіл дегенді жиі айтамыз ғой. Сол қаншалықты рас екен деп мен зерттеу жүргізіп көріп едім. Сөйтсем, қазақ тілі әлем бойынша нешінші орында деп ойлайсыңдар? Үшінші орында тұрады екен. Тух. Иә. Бірінші орында араб тілі 12 миллион 300 мың сөзі бар. Ғалым. Зарина. Керемет. Не деген көп сөз, е? Екінші орында? Екінші орында 750 мың сөзбен ағылшын тілі, содан кейінгі орында 600 мың сөзбен өзіміз қазекең тұрмыз. 600 мың сөз, так. Онда біз тағы да бір сөздер қосып-қосып екінші орынға шығып алу керек қой, негізі, бірдеңе қылып, иә. Қандай сөздер мәселен? Мысалға енді қазіргі ана негізі мына 600-дың ішіне зәп деген, өлә дегендер қосылмаған шығар. Соларды қосып-қосып жіберу керек та. Сөздерді санап болсаңдар, бастайық. Бастайық. Бастайық ендеше. Иә, қадірменді телекөрермен, 5-ші қыркүйек, сейсенбі, ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлының туған күні. Ал тікелей эфирде ұйқашар жаңалықтар, сіздер дайын болсаңыздар, біз жаңалықтарды шолуымызды дәл қазір бастаймыз. Эфирімізді жағымды жаңалықпен бастағым келіп тұр. 2 күннен кейін футболдан Қазақстан ұлттық құрамасы Еуропа чемпионатына іріктеу ойындарын өткізеді. Жаңа Қазақстан біздің футбол құрамасынан басталып кеткен сияқты, себебі жігіттеріміз тарихты жаңаша жазып жатыр. Кезінде асық ойнаған азар, доп ойнаған тозар дейтін еді, қазір асық ойнағандар доп ойнайтындарға қызығып қарайтын сияқты. Футболдағы тағы бір көңіл қуантарлық жағдай стадионның лық толуы. Ойынның барлық билеті сатылып кеткен, енді төреші сатылып кетпесе болғаны дейміз, е? Дұрыс па, ғалеке? Бәрі сатылады, тек қана төреші сатылмаса екен деп тілейік енді. Сол кезде Қазақстанның құрамасы жақсы бір нәтижеге қол жеткізеді деп сенеміз. Футбол демекші, президент Қасым Жомарт Тоқаев құмар ойындары қатысты шектеулерді күшейтуді тапсырды. Президенттің айтуынша, соңғы жылдары елімізде құмар ойынға тәуелділік белең алып барады. Ол рас, кей отбасылар үшін бұл үлкен қасіретке айналды. Лудоманияға қарсы күресте тәрбие ісі мен түсіндіру жұмыстарына ерекше мән берілуі тиіс дейді. Түсінбей отырған лудомандар болса, мен сіздердің тілдеріңізді түсіндіріп берейін. Сіздердің ставкаларыңыздың кесірінен қаншама отбасы тотал менші болып жатыр. Обе забиютты қойып, обе работают деген прогноз беріп жатыр президент мырза. Қысқасы, ставканы қойғанша, ставканы қойыңыздаршы. Пах шіркін. Осылай. Бүгінге қысқа нұсқа жаңалықтар дайындадық. Біз ары қарай эфирімізді жалғастырамыз. Ал ендеше қошеметтеп қойыңыздар.
Хабар арнасы Түн шоу. Ал жаке жаңалықтарыңызды болсаңыз, онда біздің бүгінгі құрметті қонағымызды тезірек шақырайық, күтіп қалып. Әлбетте, бүгін біздің студиямыздың қонағы ерекше. Ерекше болғаны соншалықты, оның қоңыр үні тіпті ғарышқа жеткен. Алайда кейде жердегі тыңдарманын сағындырып қояды, бірақ бүгін үлкен жаңалықпен келіп отыр. Я, экранның алдында отырған әжелер қазір ол кісіні көргенде, ол кісінің дауысын естіген кезде өздеріңіздің жастық шақтарыңыз еске түседі. Ох, шіркін-ай. Біздің замандастар Біздің замандастар, өздеріңіздің кішкентай бала кездеріңіз еске түсуі мүмкін. Ананың ыстық құшағы, ауыл, ауылдың түтіні. Әне, соның барлығын қазір. Ой, шығынай. Сонда керемет ностальгия менен. Ендеше, қымбатты телекөрермен, қарсы алыңыздар көп күттірген қонағымыз. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, мемлекет және қоғам қайраткері, актер, әнші Нұрлан аға Өнербаев. Жасыл жайқалып жатыр әйгілі алатауымнан. Қош келдіңіз аға. Көңіл күйіңіз қалай? Қош көрдік. Ұйқыңыз келді жоқ па? Негізі мен таңертең ерте тұратын адаммын. Кешке уақытында жатуға тырысатын адамдардың бірімін. Яғни 11-де сіз жұрт ұйықтайтын кезде телеарнаға шақырып, елдің алдына шығарып қойдыңдар. Қалса кешірім өтеміз алдын ала, бірақ біз енді бұл жаңалықты көрмеме бөлісу керекпіз. Ғалеке айту керекпіз, міндетті түрде. Қош келдіңіз аға, көп күттік сізді. Сізді өткен маусымнан бері күттік. Сізге қайта-қайта хабарластық. Сіз келем-келем дедіңіз. Бірақ келмедіңіз. Көңілді қалдырмайды екен. Бірақ келмей қалады екен. Келмеймін деп айтпайды ғой ең басы. Иә. Аға келмеймін деп айтпайды. Бәрі де уақытқа байланысты ғой. Иә. Мен енді өздерің білесіңдер, қазір елде құлағдар болып қалды. Осы 42 айының 15-інде елордамызда үлкен өзімнің шығармашылық кешімді өткізуді жоспарлағам. Соның қазір дайындық жұмыстары мен жүрмін. Яғни 45 жылдық, яғы? Жоқ, 45 жылдық. Негізі менің бейіл сақнаның табалдырығын аттағаныма 45 жыл толып отыр. Бірақ мен 45 жылдық деп түйінді үлкен шығармашылық кешімді Алматы өткізем. Ол Алматыда өтеді. Бейіл болады? Ол басқа концерт. А, ол басқа концерт. Ол басқа концерт. Кішкене бағдарламасында да өзгеріс бар. Ол концерттің Айдар тағылып қойған аты өмірім, өнерім, өнерім, өрісім деп аталады. Керемет аға. Ол сол менің 45 жылдығым арналған концерт. Бір тұжырымды алатын түйінді сондай бір кеш болады деп ойлаймын. Ал мына елордада, Астанада өтетін концерт, жалпы мен осы 2 жылдың ішінде еліміздің барлық өңірлерін аралап, облыс орталықтарында, қалаларда 20 концерт өткізіп келдім. 20 концертімнің де аты айтылмаған бір әнім болды. Керемет. Сол өңірлерді, облыстарды аралап концерт өткізіп жүргенде, енді қазір мен әлеуметтік желі арқылы өмір сүреміз ғой. Иә. Мен сол жерге өздерінің пікірін жазып жатқан әнсүйер қауымның көбісі Астанада қашан болады әніңіз? Неге Астанаға сіз өзіңіздің ән кешіңізді өткізбейсіз деген сауалдар өте көп түсті. Сосын енді сол кісілердің көңілін аулау үшін сіздер өкпелемеңіздер, құр қалған ештеңке жоқ, әлі де айтылмаған әнім бар деп Астанада кеш өткізейін. Аға, кеш сәтті өтсін. Тілекшіміз, хабар арнасының ұжымы, ұйқым келмейдің ұжымы, арнайы сізді көп күттік, ғалымды айтып өтті ғой. Сіздің енді бір жас қасиетіңіз, келмеймін деп айтпайсыз, бірақ келмей қалады екенсіз, соны ғой қалжыңдап айтқанымыз. Ең бастысы, қарсы болмайды екенсіз, келмеймін деп нақты нүктесін қоймайсыз, бірақ солай-солай. Бүгін сәті түсіп тұр. Негізі бұл концерттен аға күтеріміз көп. Сағынған тыңдармандарыңыз, күтіп жүрген тыңдармандарыңыз өте көп. Концертке негізі дайындық қалай аға? Жаңа әндер болатын шығар. Негізінен жаңа әндер бар. Концерт өзі 2 бөліктен тұрады. Концертте енді кеш барысында қатысатын қонақтар бар.
Ол міндет түрде өзімнің екі ұлым. Үлкен ұлым Мақсат пен кіші ұлым Марғұлан екеуі қатысады. Өзім мынау ел аралап өткізген барлық концертте де сол екі ұлым қасымда болды. Екеуі де ән айтады, бірақ Марғұланның тағы да бір ерекшелігі бар. Ол кәдімгі кәсіби музыкант, пианист. Сондықтан ол сахнада өзінің сол пианист ретінде де біраз өзінің өнерін көрсетеді. Керемет. Сосын мен орындайтын Мақсат екеуміз қосылып айтатын әндер түйемелдейді. Содан кейін астаналық жас көрермен, музыкалық жас көрермен театрының әртістері қатысады концертімізде. Міне сондай бір ерекшеліктер бар. Енді олар не істейді, қалай болады, оны концертке келген адам көреді. Иә, концертке барып көру керек, иә? Әлбетте, осы ретте ұйқысы келмей отқан көрермендер болса, бізге тікелей эфирге хабарласыңыздар. Ұйқым келмей тікелей эфирде, естеріңізге салып өтейік. Ерекше сұрақ қойған көрерменге біздің ұжымның атынан әдемі сыйлық бар. Егер мүмкіндік болып, Нұрлан ағамыздың көңілі шат-шадыман болып жатса, бәлкім екі билетте сыйлап қалатын шығар деп үміт етейік. Кім біледі, енді Нұрлан ағаның келіп бару, ол енді барғанда ешқандай қиындық жоқ, билет сыйлаймыз. Сыйлаймыз деді, иә. Міне. Иә. Сұрағы бірақ дұрыс болсын да. Сұрақтарыңызды дайындай беріңіздер демек. Аға, енді шығармашылықтағы композицияларға, сіздің таңдаған әндеріңізге, жалпы өзіңіздің шығармашылығыңызға тоқталайықшы. Біздің білуімізше көп әндерді енді тек қана музыканттармен ғана емес, өзіңіздің сүйікті жұбайыңызбен бірге де ақылдаса дегенсіз. Осындай ақпарат бар. Ол ақпарат өте нақты, дұрыс ақпарат. Аха. Мен енді о баста қалыптасқан, елдің алдына шығып орындайтын әндерімнің алғашқы тыңдаушысы ол менің отбасым, әрине жаңағы үйдегі жеңгелерім, ол кісілердің, үйдегілердің менің отбасымның пікірі мен үшін өте маңызды. Керемет. Өйткені айтады ғой енді, өз отбасыңда, өз ортаңда қолдау болмаса, басқа жерден кімнен үміт күткен дейсің. Яғни сіздің музаңыз ғой аға, иә? Міндетті түрде. Міндетті түрде. Сондықтан кейде тіпті өнерге енді қатысы бар ғой үйдегі жеңгелерінің. Сондықтан өзінің пікірін, өзінің ұсыныстарын айтып отырады, көп ретте дұрыс ұсыныстар айтады деп мақтап қояды. Енді жеңгемізге бір қошемет деп қояйық тікелей эфирден. Редактор мақтап отыр. Ол рас, оны мойындау керек. Әлбетте. Аға, енді жаңа айтып қалдыңдар ғой, мен енді сөзімнің ары қарап жалғастырайын, концертімнің екі бөліктен тұратын. Бұл жолғы осы Астана мен Алматыда өтетін концерттерімдегі менің көрерменімнің көптен сұрап та, менен талап етіп те жүрген. Мен сонау 84-ші жылдан бастап қолыма гитара алып, елдің алдына шығып ән айта бастадым. Иә. Мен сол жылдардан бастап, бүгінге дейін елдің есінде жүрген гитарамен орындалған әндердің біразын концертке, бағдарламаға кіргізіп отырмын. Сондықтан бұл жерде концерттің бірінші бөлігі сол гитара аспабымен орындалады. Әрине, сахнада жалғыз мен болмаймын. Сахнада музыкант жігіттер болады, гитарист жігіттер болады, олар менің жаңа қосымша сүйемелдеп отырады. Сондықтан енді кішкене кезінде енді мен қолыма жалғыз өзім бір ғана гитарамды алып, сонау Шалғайдағы ауылдың клубында бір ғана микрофонмен онда да болса, болмаса, былай елдің алдында тұрып концерттерді өткізіп жүре беретін. Қазір енді заман басқа, сұраныс басқа, талап басқа. Сондықтан теледидар түсіретін болғаннан кейін оның кішкене былай көркемделуі, көзге дұрыс көрінуі, тіпті әннің орындалу кезінде музыканың да көркемделу жағын кішкене ойладық та, сондықтан жаңағы музыкант жігіттерді көрерменге құлақ қағыс айтып кетейік. Құдай қаласа санаулы минуттардан кейін гитарамен ән шырқаймыз студияда. Алла бұйырса енді Нұрлан ағамызға қолқа саламыз. Және мен кеше ертең бізге Нұрлан аға келеді, Нұрлан аға келеді деп қоламыз десем, ғалым айтады, мен ол кісіні күнде көремін ғой дейді да. Ғалым ше? Күнде көремін, өйткені сіздің жаңағы концертіңіздің жарнамасы өте қатты жүріп жатыр. Көшеде, плакаттарда, таргетте, әлеуметтік желіні қарап қалсақ шығып жатыр. Уже барғың келеді, асыққың келеді. Есіктің алдында подъезде тұр ғой үш афишаңыз. Күнде көремін сізді. Енді неге айтып отырмын оны, сіздің концертіңіздің жарнамасы туралы. Бізде де жарнама еді ғой аға. Рұқсат болса шығып келейік. Жарнама. Ұйқым келмей. Ұйқым келмей.
арнасының тікелей эфирінде ұйқым келмейді. Біз жалғастырамыз. Бізге қоңырау шалған көрермен бар екен. Қайырлы түн. Сіз эфирдесіз. Қалыңыз қалай? Сіз тікелей эфирдесіз. Амансыз ба? Аманмын, рахмет. Есіміңіз қай қаладансыз? Атым Динара, Алматыдамын. Алматы. Динара ханым, біз сізді мұқият тыңдап отырмыз. Нұрлан аға бүгін бізде қонақта. Сұрақ қоясыз ба? Тілек тілейсіз бе? Жоғалды билет сұрайсыз ба? Мархабат, өзіңіз біліңіз. Қайырлы Нұрлан аға. Есімді өте сүйіп тыңдаймын. Әкеме қатты ұқсайсыз. Әкем, анам өте жақсы біледі сізді. Өте қуаныштымын бүгін эфирге қосылғаныма. Менің сұрағым, сіз қай жастан білдіңіз әнші болғыңыз келгеніңізді? Жақсы, өте әдемі сұрақ. Қай жастан бастап? Әнші болатынымды қай жастан білдім? Иә. Мықты сұрақ қойды. Мен 6-шы класта, ол кезде біз класс дейтінбіз. Иә. Мектепте 6-шы класта оқып жүрген кезде мен ойлайтын, мен биші болатын шығармын деп. Өйткені мен саусағымның ұшына тұрып, секіріп тұрып билейтім. Оны мен бірге оқыған өзімнің кластастарым, қатарластарым әлі күнге дейін біледі. Өз әкем өлгенше айтып кетті, мен балам биші болу керек еді. Бірақ мен сол мектепте оқып жүрген кездің өзінде мектепте үйірмеге қатысып, ән айтып, хордың алдында жеке дауысқа шығып, сол мектеп жасынан бастап ән айта бастадым. Бірақ мен ол кезде ойлағам жоқ, мен өнер жолына түсемін, әнші боламын деп. Өйткені ол кездегі менің балалық арманым жалғыз менің ғана емес, ол замандағы біз сияқты балалардың бәрінің арманы космонавт болу болады. Бірақ мен заңгер болуды армандағам, мектеп бітіргеннен кейін сол бағытта біраз өзімнің әрекетімді де жасап көрдім. Бірақ қазақ айтып, пешенеңе не жазылса, соны көресің деп. Мектеп бітіргеннен кейін тағдыр мені өнер байқауларын алып келді, мен Алматыдан қара шаңырақтан Әуезов театрынан бірақ шықтым. Содан басталды ғой шығармашылық жол. 78-ші жылы сол Әкем театрының табалдырығын аттадым. Сол жерде оқыдым, содан кейін министрліктің жолдамасымен сонда қалдым. Сол театрда жүріп ән айта бастадым. Кейін әншілігім елге көбірек ұнай бастағаннан кейін сол бір жағына шығуға тура келді. Динара өзінің сұрағына нақты жауап алды деп есептеймін. Рахмет хабарласқанына. Бәлкім сіз бүгін біздің жеңімпаз болып қаларсыз. Дегенмен де өзге де көрермендерге айтарымыз, хабарласыңыздар, әлі уақыт жетеді. Сұрақ қойыңыздар, хабарымызға салсаңыздар. Нұрлан аға, жаңа балаларыңыз туралы айттық қой. Екеуі де музыкант, кәсіби музыкант, яғни. Сол балаларыңызбен шығармашылық байланыс бар ма араларыңызда? Әрине бар. Енді мен енді өнерде 45 жыл келе жатқаннан кейін балаларымның сахнаға өзімен қатар шығып жүргендегі айтатын әндеріне дейін, я болмаса өз орталарында қандай әндер орындап жүр, жалпы сахналық келбетін, сахналық өздерінің орнын қалай ұстап жүр, бұл жағының бәріне ақыл кеңесімізді беріп айтып отырамыз. Өйткені енді қанша дегенмен үлкен ұлым, оның да нысыпсы Өнербаев Мақсат. Кішілім тіпті кішкентай кезінен менің қасымда келе жатыр, Марғұлан Нұрланұлы. Сондықтан жұрт бірден білет бұлардың кім екен. Сондықтан біз айтамыз енді. Дұрыс, аға, мен сізге қарап сүйсініп отырмын. Балаларыңыз туралы сондай бір мақтанышпен айтып отырсыз. Мақсат ұлым өзі кішкентай кезінен бастап менің қасымда. Ол кезде Алматыдамыз, шығармашылық кездесулер көп болатын, менің концерттерім өте көп болатын, өнер сапарларым көп болатын. Мақсат менің қасымда еріп жүретін. Тіпті кезінде бір айналайының балалар фестивальдері болды кезінде, конкурстар болды. Соның алғашқы басталған күндерінен бастап, Мақсатым соғанда қатысты. Кейін мынау жасы келіп 12-13 жасында даусында кішкене формация болды да, даусы өзгергеннен кейін бұл қойып кеткен ән айтуды. Мектеп бітіргеннен кейін өзінің мамандығын тіпті басқа саламен таңдады. Экономист болды, одан кейін заңгер болды, өз мамандығы бойынша жұмыстарда қызметте істеді. Бірақ бәрібір қазақта айтады, қанда бар қасиет қарап жатпайды.
өз ортасында ән айта бастады. Әке көрген оқ жонар дейді ғой қазақ, иә. Сосын біз енді байқадық сыртынан бұның ән айтып жүргенін. Онда ақыр ән айтқың келеді екен, әнге құмар екесің, онда кәсіби сахнаға менімен бірге үлкен сахнаға кәдімгідей бағдарлама жасап шығасың деп сөйтіп мақсатымды баулай бастадым. Ал Марғұлан 5 жасынан кәсіби музыка мектебіне берілді. Сол пианино класы бойынша 18 жыл сол музыканы оқып, бітіріп, Алматы Байсейітов мектебінен бастады. Сосын 6 сыныпта Астанаға шабытқа ауысты. Осы жерден мектебінде, колледжінде, университетінде осы жерден бітіріп, қазір енді өзінің пианист ретінде ұстаз болып, керемет, кәсібінің жемісін көріп жатыр. Енді ары қарай оқуын жалғастырамын деп ниет қылды. Бүгін келу керек еді Марғұлан мен бірге. Марғұлан негіз келу керек еді. Марғұлан бүгін келу керек еді, бірақ Марғұлан былтыр Американың Лос-Анджелес қаласындағы Голливуд киноакадемиясына оқуға қабылданды. Сол анау визаға байланысты Алматыға жол жүріп кетті аяқ астынан. Ертең сол шаруамен сол Алматыда болу керек екен аяқ астынан. Сондықтан қатыса алмай қалдым. Қос қанатыңыз аман болсын аға еңіз. Рахмет. Жаныңызда жүрген қос қанатыңызға тек қана амандық тілейміз. Бір сұрақ қойға ма? Мен көріп отырсыздар ма? Барсың ғалым. Барсың. Енді Нұрлан аға былай сұрайыншы. Сыртыңыздан қарасаңыз қатаң көрінесіз. Сол ғой сөйлей алмай отқан. Қорқып па? Иә. Жалпы енді сахнада әндеріңізді тыңдаған кезде бір жүрекке жеткізіп, бір мейірімді көрінесіз. Жалпы қандай әкесіз? Қатаңсыз ба? Қатаң емес болсаңыз мен сөйлеймін. Енді балаларым, бүгін балаларым келсе, балаларым айтар еді, енді әкелерінің қандай қатал ма, қатал емес пе. Мен өз түсінігімде балаларыма қатал болдым деп айта алмаймын. Жоқ. Мен қатал болғам жоқ. Өйткені мен өз әкемнен ондай қаталдық көргем жоқ. Өз әкемізден көргеміз жоқ. Оның үстіне біз әжеміздің баласы болып өстік те, өз ата-анамыз бізге әжеміздің қабағына қарап содан кейін барып сөйлейді. Иә. Сондықтан мен әкемнен қаталдық көрдім деп айта алмаймын. Енді өз әкемнен көрмеген қаталдықты мен балаларыма жасаған жоқпын, ондай қаталдық. Бірақ талапшыл болдым. Әлі күнге дейін де талапшылмын. Мысалға енді мақсат 40-қа келген азамат 40-тан асты мақсат. Биыл 41-де. Өзінің отбасы бар, балалары бар. Көбіретте енді қазір Марғұланды тәрбиелеудеміз ғой әлі. Марғұлан өйткені қолымызда. Ол әлі бойдақ. Сондықтан енді жүрген ортасы дұрыс болса екен дейсің, араласатын достарының, әлбетте әкенің парызы, сай болса екен дейсің. Қанша дегенмен мен енді ылғи да айтып отырамын, балам атымызға сөз келмейтін жағын көбірек ойла. Дұрыс, дұрыс. Енді Нұрлан аға келгеннен кейін бізге хабарласып жатқан көрермендердің қатары өте көп. Тағы бір көрерменіміз байланысты күтіп отыр. Мархабат, сіз тікелей эфирдесіз. Бұл ұйқым келмейді хабар арнасы. Алло, сізді тыңдап тұрмыз. Қайырлы кеш. Сәлеметсіз бе? Қайырлы кеш. Қалайсыз? Сіздің дауысыңыз ілгерден естідім. Ауылым ән қалысын айта кетіп, өтіні жұмыстары ағаны. Енді алыстан байланысып отыр. Мына телефонды мына іштегі қыздар шұқылап құртқан ғой. Негізі біз естіп отырмыз, мына редакторлар айтып жатыр. Ауылым әнінің тарихын айтып беріңізші деп жатыр. Қайдан шықты? Қандай керемет сұрақ. 90-шы жылдардың басында, 1993 жылдардың басында мен Қазақ радиосында диктор болып қызмет жасайтын. Сол Қазақ радиосының отыратын ғимаратында, ол кезде телерадио корпорация ғой, телерадио комитеті. Сол телерадио комитетінің үлкен екі оркестрі бар. Эстрадалық симфониялық оркестрі, сосын камералық оркестрі. Радионың штатында композиторлар, әншілер, кәдімгі штаттық. Өйткені ол кезде, мысалы, Қазақстанның қай түкпірінде біреу ән жазды десе, сол ән Қазақ радиосындағы көркемдік кеңеске кеп түседі. Көркемдік кеңес оны тыңдап, егер қабылдаған болса, ол жаңағы телерадионың оркестрінде ойналатында штаттағы әншілер сол әнді эфирден орындайтын. Сөйтіп ол елге тарайтын. Міне сондай штатта Әсет Бейсеуов ағамыз жұмыс істейтін.
композитор. Оксимен күнде кездесіп жүретіміз. Сол жылдары 94-ші жыл мекен біздің туып өскен менің ауылым, ауданым, бұрын Ленгір ауданы болады. Ол кезде Шымкент облысы. Ленгір ауданының атын Төлеби бабамыздың атымен Төлеби ауданы деп ауыстырылып, соған үлкен бір іс-шара болатын болды. Енді өзімнің еліме, ауылыма бара жатырмын. Әсет ағаға қолқа салдым. Әсет аға, мен осындай бір іс-шараға бара жатыр едім ауылыма. Бір әніңіз болса деп. Іздегенге сұраған, ой айналайын, бір керемет әнім бар, жүр деп, екеуміз концерттік студияға кіре қойдық та, ол кісі сол жерде отырып, жаңағы әнім ойнап маған. Мен сол әнді бірден гитараға түсіріп, содан кейін мен сол әнді ауылға барып, ең бірінші рет тұсауын кесіп, жаңағы ауданымыздың аты Төлеби ауданы болып ауысқан үлкен іс-шарада сол ауылым әнін тұсауын кестіңіз. Тұсауын кестім. Орындадым. Міне содан бері ол ән орындалып келеді. Енді ол әннің одан кейін бірнеше нұсқасын орындадық. Аға, енді сол әннен кішкене бір үзінді, бір куплет, бір қайырма болса сізден. Жа, балалар айтты ғой. Аға, балалардың айтқаны бөлек. Темірді қызғанда басты. Енді көрермен сұрап тұр. Хабарласты, сұрақ қойды. Енді бір қайырма десек. Гитараны қолыңызға алып, кішкене бір шумағын айтып жіберсеңіз. Гитара да дайын. Бір шумағымен қайырмасын. Ал көрермен. Осылай ма еді? Несі? Миде ғой, иә? Танан. Я осаға. Жайлап отыр менің ауылым, Алатаудың сол бір бауырым. Туып өстім сенде есейдім, Алаулатып жастығы жалынын. Жайлау жасыл жайқалып жатыр әйгілі Алатауымның. Гүліндей жайна басырса бойнап, еркелеп өскен ауылым. Гүліндей жайна басырса бойнап, еркелеп өскен ауылым. Керемет нотада шағын жарнама алып кеттіңіздер. Біз тікелей эфирдеміз. Сәлден кейін қайта ораламыз. Келмейді, біз жалғастырамыз. Бізде қоңырау шалған көрермен бар екен. Қайырлы түн, алло. Алло. Ассалаумағалейкім, қайырлы түн, кеш жарық. Есіміңіз қай қаладан қоңырау шалып жатсыз? Мен Атырау қаласынан шалып отырмын, Атырау облысынан. Атырауға жалынды сәлем жолдаймыз. Есіміңіз? Атыраудан жалынды сәлем. Нұрлан ағамызға шырағым бар еді, сұрақ болды. Мархабат. Нұрлан аға, қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Бір керемет әніңіз бар екен. Эфирге шықпаған қызыңыз ұзатылған кезде өзіңіз қызыңызға арнаған. Сол әнің тарихын көрсеңіз қандай сезімде болдыңыз. Сол әнмен шықпақ айтсаңыз деген. Қызыңыз ұзатылғанда қызыңызға арнаған бір әніңіз бар екен. Әке батасы бар. Бірақ ән еш жерге шыққан. Ән еш жерге шыққан жоқ. Ол шықпайтын себебі, шықпаған себебі бұлай. Ол әнді мен орындадым. Бірақ ол әнді өзінің қызы ұзатылып баратқанда арнайы өлең арнаған өзіміздің белгілі мемлекет қайраткері Қырымбек Елеуұлы Көшербаев деген ағамыз. Сол кісі өзінің қызының ұзатылуына арнап жазған өлеңі. Ал әнін Төлеген Мұхамеджанов жазған ағамыз. Мен сол қызының ұзатылуында осы әнді орындап берген. Сондықтан мен оны концерттерде, басқа жерлерде орындағам жоқ. Бірақ ол ән менің жинағымда, дискіде бар. Олдан шықпайды ғой, шығама? Енді ол жаңағындай жағдайда орындалатын ән ғой. Енді ондай әндер көп қой, арнау ән қой ол енді, арнау ән, бұлайша айтқанда.
Әкенің өзінің қызына бата ретінде айтып жатқан әні. Негізі... Мен негізі жалпы, мен орындаған әндердің ішінде мұндай арнау әндер болған өте көп. Бірақ мен ол әндердің көбісі, мысалға, елдің алдындағы үлкен өзімнің шығармашылық ән кештерімде ол әндерге көп ретте орын болмайды. Аға, жұбайыңызға арналған ән бар ма? Мына Зарина қызым, мысалы, бұлай деп айтайын. Осы алғашқы жаңа айттым ғой, 84-ші жылдан бастап Сағыныш әнінен бастадым мен. Фариза апамыздың сөзіне жазылған Темірәлі Бақтыгереевтің әнінен бастап. Сол кездегі орындаған махаббат тақырыбына арналған әндердің бәрін тек қана үйдегі сол апаңның, жеңгеңнің келісімімен, қолдауымен орындадым. Не деген бақытты жан дейсіз ғой. Аға, бағана бағдарламаның басында айтып қалдық қой, әні ғарышқа жеткен деп. Ол жағдай, ол тарих қалай болып еді сол жайында қазір бейне көрініс тамашалайық, одан кейін сұрақ қоямыз. Қазақ жерінен өзіміздің елден бір сағыныш сәлемі болсын деп, елдің аузында жүрген бір жақсы әнді сыйлағым келеді. Тыңдаңыз. Ой, рахмет, рахмет, ағалар. Тыңдап отырмыз. Қарағым ай, сұлулық осындай болады екен, бір басқа армансыз қонады екен, адамдар өмірге қонады екен. Нұрлан аға, керемет қой бұл тарих, тарих бетте қалды. 98-ші жыл, астанамыз Алматыдан осы елорда Ақмолаға көшіп, үлкен қалқаралық тұсау кесері дайындалып жатқан кезі болатын. Дәл сол кезде біздің Талғат ағамыз ғарышта жүргеніне бір 4-5 ай болып қалған. Өзі бір алғаш па, екінші рет ұшқанында 9 ай жүрді ғой ғарышта, ұзақ болды. Ең ұзақ болған ғарышкерлердің бірі ғой біздің Талғат ағамыз. Сол кезде осындай тікелей байланыс ұйымдастыру шешім қабылданыпты да, соны хабар жүргізу керек болды. Мен ол кезде хабар телеарнасында аударма бөлімінің редакторы болып жұмыс жасаймын. Мен сол кезде жұмыстамын. Бұл эфирдің болайын деп атқанын, сол кезде мені жаңағы бөлімімде отырған жерінен, аға осындай тікелей байланыс болайын деп атыр ғарышпен, гитараңыз өзіңізде ме, мүмкін Талғат ағаға бір ән арнап жібереміз деп. Әлбетте. А ол кезде менің гитарам өзімнің көлігімде жүретін, үйге түспейтін. Өйткені жұмыстан шығасың, кездесуге барасың, отырыстар, жаңағы съемкалар болып жатады, бір жерде концертке қатысып кетуің керек, сондықтан гитара ылғи өзіммен бірге жүреді. Гитарамды алып келе қойдым да, бетімді бәрін түзеп жіберіп эфирге кірдім де кеттім сол жерде. Қарасам, Талғат ағамыз отыр эфирде. Оны ана кімдер бөденкілер жүргізіп жатқан ғой, зейіндер бәрі. Мен артынан келіп тұра қалдым, а Талғат ағамыз мені көріпті, ой, нәке анау мынау деп. Сосын мен жаңағы, негізі бұл тікелей байланыста мен Талғат ағаға 3 ән арнағам. Бірақ эфирден біреуін ғана көрсетті. Қарағымай көрсетті. Жоқ, хабар арнасы көзімнің қарасын ғана көрсетті. Бұл қарағымай, енді хабардың өзінің қоржынында бар шығар, жеке мұрағатында. Бірақ мына жұрттар қолындағы интернетте гаджет арқылы көріп жүргені Қытайдың эфир арқылы интернетке түскен. Қарағымай. Қарағымай ән орындағанымды хабар арнасы көрсеткен жоқ. Тек көзімнің қарасын ғана көрсетті. Үшінші ән қандай? Ауылымды айтқан. Ауылым көзімнің қарасы Қарағымай. Ауылымды айтқан себебім Талғат сол кезде бізге анау өздерінің отырған иллюминаторынан, міне біз Алматының үстінен өтіп баратырмыз, мынау Ыстықкөл, анау Қапшағай деп көрсетіп жатты. Сол кезде олар сөйлесіп жатқан ғой жаңағы журналистермен. Сол кезде мен келіп кеттім де айттым, онда сізге ауылды сағынған шығарсыз, ауылым деген ән айтып берейін деп ауылымды айтып берген. Қазақтың үш бірдей әні ғарышқа жетті. Бір қошемет деп қойсақ болады шығар енді. Аға, мына жерде нешедесіз? Жасыңыз? Мен 98-ші жылы мен нешедемін? 27-демін. Охо. 27 жаста. 30-ға таяп қалған кезде. 30-ыңызды орда бұзып, 40-та қамал алып, 50-де еңсеріп, енді ел ағасы болып отырсыз. 60-тың ар жағы қалай екен? 98-де деген қой, 37-де мен. 37-де. 27-ге мен 37-де мен. 37-де. 60-тың ар жағы қалай екен деп жатыр да ғалымша. Сұрақ қой сол. Сұрақ қалып келе жатқан ғой соны. Енді қалай деп айтсам болады?
Осы жақында мен бір интернетте жүр ғой деймін. Қазіргі ғарыштап, қарыштап өтіп атқан, өзгеріп атқан заманда уақыт өте жылдам өтіп атыр деген сондай бір тұжырым жасалыпты ғалымдар. Жыл айға, ай 10 күнге, апта 1 күнге мысалы. Ол рас. Иә. Мысалға таң атса кеш батады. Арасында не болған кейде есіңе түсіре алмай қаласың. Тура осы сияқты мысалға мен енді биыл 62-ге келді жасым. Алдымдағы ағаларымды көремін де, мен осы өнерге қадам басқаннан бері көз алдымда өзім көріп, жақсы әңгімелерін тыңдап, тіпті тәлім тәрбиелерін, тәжірибесін жинақтап сол кісілерден өмірде қатар келеткен ағаларымды көремін де, сол кісілердің алдында әлі де өзімді сендер мен аға деп отырсыңдар ғой. Ана кісілердің алдында сенің аға болып қалғаныңды емес, әлі де сол кісілердің алдында бала екеніңді мойындағым келеді. Ал өзіңнен кейінгі өздерің сияқты азаматтарды көргенде аға аға деген кезде мұны маңдайды көріп отырсыңдар, шашты көріп отырсыңдар. Жаңа көрдіңдер ғой, таспадан қиылған мұрт қап-қара. Қазір ол мұрт, қазіргі мұрт көрінбейді тіпті. Осындайда мойындайды екесің, уақыт бір орында тұрмайды. Әр жастың өзінің қызығы бар, өзінің жақсылығы бар. Әр уақыттың бір әр уақыттың деп айтқым келіп тұрғаны, біздің де бір жарнамаға шығатын уақыт болып қалды, соны айтайын. Әңгімемізді жалғастырайық. Ай ғалым. Жарнама. Және ұйқым келмейді хабарымнасы тікелей эфирдеміз. Қымбатты телекөрермен, бізге хабарласыңыз. Егер де үздік сұрақ қойып жатсаңыз, біз сізге сыйлық береміз. Бізде бүгін қонақта Нұрлан аға Өнербаев. Тағы да бір қошемет деп қояйық. Қош келдіңіз аға, тағы да. Аға, мен жаңа ғана айттым ғой, 45 жылдық деп, иә? Осы Алматы қаласында бұйырса 15 қазан Алматы қаласы Республика сарайында Нұрлан ағамыздың 45 жылдыққа арналған шығармашылық кеші болады. Оны біздің хабар арнасынан көрсетіледі. Хабар арнасы түсіреді және де көрсетіледі содан кейін. Енді аға, көрермен не күтеді? Ол сіз айттыңыз ғой, кішкене бөлектеу басқаша болады деп. Иә. Yeah. Содан кішкене айтсаңыз. Жоқ, жаңағы ғой, мысалы айттым, мен жаңа айтып қойдым да біраз. Негізінен ол концертті өткізуге ұсыныс жасаған Алматы әуендері. Алматы әкімшілігі қолдау көрсетіп отыр. Биыл сіздің 45 жылдығыңыз екен шығармашылығыңызға. Соған байланысты өзіңіздің бір ретро әндеріңізден бір кеш ұйымдастырсаңыз, сіз өзіңіздің бағдарламаңызбен, дайын бағдарламаңызбен келіп концертіңізді өткізіңіз, бүкіл ұйымдастыру мәселесін бәрін біз өз мойнымызға аламыз деп, сол жаңа Алматы әуендері сол сарайдың өзі қазір концерттің жарнамасы мен де билет мәселесі мен де солар айналысып жатыр. Мен тек өзімнің жаңағы бағдарламамды дайындап алып барып, өзімнің жаңағы ұжымымен, музыканттарыммен үлкен концертті қойып қайтамын. Демек, көрермен 15 қазан шығармашылық кеш Алматы қаласында Республика сарайында жіберіп алмаңыздар, міндетті түрде барыңыздар. Мына менің екі концертімнің жарнамасы қазір қатар жүріп жатыр. Бағана ғалым айтты ғой. Жұрттар кішкене шатастырып жатыр, иә. Ғалым иә, байқапты. Бұл енді Астанадағы концертті жаңа айттым ғой, өзіміз 20 концерт өткізіп келіп, Астанада бір қорытынды концерт жасаймыз деген ойдан туындаған бұл концерт. Сондықтан мына Астана жұртшылығын біз енді шет қалдырмайық. Жаңағы 20 концерт ел аралап келгеннен кейін міндетті түрде түйінін Астанада, елордамызда қоямыз деп шешкенбіз. Сондықтан бұл концерт 40 айының 15-інде. Ал Алматыда өтетін концерт келесі қазан айының 15-інде болады. Демалыс жоқ дейсіз ғой. Енді демалыс жоқ, оның үстіне мен осы сендерден шыққаннан кейін ертең Атырауға жол жүремін. Шаршап қалмайсыз ба? Атырауда одан ары Индер деген жерге барып,
Индерде мен кезінде бірге оқыған, өнер жолын бірге бастаған керемет музыкант. Жалпы менің осы қолыма дәл осындай гитара ұстап, гитара мен ән айтуға еліктірген Зәмзәм Дәуітов деген аза ағаларың болған. Мен сол Зәмзәм Дәуітов кішкене ерте қайтып кетті дүниеден. Соның еске алу кеші болады. Мен соған қонақ ретінде бара жатырмын. Енді Индерге бұрын мен өзімнің жеке өнер сапарым жасалмаған тұғын. Сондықтан жергілікті азаматтар, сіз ақыры келе жатырсыз. Ел сізді сағынып күтіп отыр. Әлбетте. Сол күні кешке сіздің жеке концертіңізді өткізсек қалай болады дегеннен кейін мен келісімін бердім. Ертең Индерде менің жеке концертім болады. Ой, керемет. Шаршамаңыз. Ол 21-ші концерт болады. Нұрлан аға, енді бізге әлеуметтік желі, WhatsApp желісіне келген сұрақты оқып өтейін. Бұл енді сәл әзілдеп қойыпты. Дәулетхан есімді көрерменіңіз қойып отыр. Қазақ радиосының директоры болған кезіңізде өзіңіздің әндеріңізді аптасына неше рет қойдыңыз дейді. Ал керек болса. Оны анау сол кездегі жұмыс жасаған музыкалық редакторлардан сұрау керек шығар. Ол кезде ұмытпасам осы көрерменнің сұрауы бойынша жүрілетін концерттер болатын. Мен сол концерттерде жиі сұрап жататын. Менің әнімді қойыңдар, ебамаса менің әніме шектеу қойыңдар деген редакторларға біз шынын айтса ондай шектеу талаптар қойғамыз жоқ. Өйткені шығармашылық адамы болғаны кейін оларға еркіндік беру керек. Әлбетте. Бағдарламаны келіп түскен хаттарға байланысты олар өздері іріктейді. Егер мысалға келіп түскен 10 хаттың ішінде 9-ы Өнербаевты сұрап жатса, бермеуге ол жерде жүргізушінің хақысы жоқ. Иә. Сондықтан мен ол кезде мен директор екенмін деп ешқашан араласқан емес. Менікі кінәлі емес. Солай ма ғалым? Солай. Иә, біздің де редакторлар айтып жатыр. Қоңырау бар деп. Біз көтермеске хақымыз жоқ енді ол. Солай ба? Хабарласқан көрермен, алло, тыңдап тұрмыз. Айтсын. Сәлеметсіз бе? Қалыңыз қалай? Сәлеметсіздер. Иә, неге ұйықтамай отырсыз? Ұйқым келмейді көріп отырсыз ғой, иә? Біз сіздерді сізде осы бағдарламаны көреміз. Рахмет сізге. Рахмет. Нұрлан аға, сіздің ана туралы әніңізді осы сіз айтқалып ер орындаға алып еріміз. Барлық жиындықта болсын, тойларда болсын орындап жүреміз. Сондықтан мен сізге сұрағым, сіздің балаңыздарыңыз саяхат жасап, сізді бала кезіңізде анаңыз қалай еркелетуші еді? Оо, не деген керемет сұрақ енді. Керемет сұрақ. Осында көрермендерден айналдық, иә? Балалық шақты еске түсіріңізші. Енді мен 35 жылдан астам орындаған Марат Омаров ағаларыңның Зәринаның папасы. Анашым әнін туралы айтып отыр. Анашым әнін мен ең алғаш рет 88-ші жылы тамаша бағдарламасынан орындадым. Көктем айында осы мынау 8-ші наурызға арнап түсірілген бағдарлама болатын. Алматыда ол түсірілді, бірақ телеарнадан көрсететін күні мен ауылға келдім. Өзімнің туған ауылыма келіп, ол кезде менің әжем дүниеден озып кеткен. Сол әжемді еске алып отырып, үйде әжем отырып, теледидардан концерт көретін орынға отырып алып, сол жерде отырып, теледидардан сол айтқан әнімді өзім үйде отырып, әжемді еске алып, жылап отырып тыңдадым. Әжем мені кішкентай кезінде төрем деп еркелетеді. Төрем. Төрем. Төрем дейтін бізді. Негізі біз енді әкеміз бен анамыздан 10 бала өстік. Сол 10 баламызды, 10-ымызды әжеміздің баласы болып өстік қой. Сондықтан жа мен айтып отырғаным, әкеміз бен анамыз бізге бірдеме айту үшін алдымен әжеміздің қабағына қарап алатын. Иә. Сондықтан біз сол әжеміздің бізге деген жаңағы ықпалын арқа сүйеп әжемізге қатты еркелейтін біз кішкентай кезінде. Міне сол еркелік мені көпке дейін әжеміздің дүниеде жоқ екенін, дүниеден озып кеткенін мойындата алмады. Мен әжем көзі тірісі кезінде Алматыға оқуға кетіп қалдым. Алматыда оқу бітіріп жұмыс жасап жүрген кезімде әжем дүниеден қайтты. Бірақ көпке дейін мен Алматыда жүріп сол ауылда әжем әлі бар сияқты. Барсам ауылда әжемнің көретін сияқтымын, әжемнің құшағына енетін сияқтымын. Оның үстіне мен театрда жұмыс жасадым. Ол кезде актермін. Ана жерана спектаклінде ойнаймын. Толғанайдың кіші ұлы Жайнақты. Ал Толғанайды Сәбира Майханова апамыз ойнайды. Сонда сондай бір сахналық бір қойылым бар.
Жайнак соғысқа кетип бара жатып, анасы мен қоштасқанда жүгіріп келіп анасының құшағына енеді. Мен сол сәттер мысалға мен актер ретінде де сахнадағы жаңағы кейіпкер ретінде де жүгіріп келіп анасының құшағына еніп, анасын құшақтап тұрып егілген кезде менің көз алдыма да тіпті иісі мұрныма тек әжемнің иісі келеді. Өміріңізде болып жатқан жағдай сияқты болды. Сондай болып елестейтін. Міне, менің анам 10 бала дүниеге келген батыр ана, бүгінде 82-ге келіп отыр жасы, өзімнің анам. Ауылда қара шаңырақта отырады. Әжеміз ол жасқа жеткен жоқ. Менің әжем 70 жасында дүниеден озып кеткен. Ал менің өзімнің анам әжемнің жасынан қазір 12 жас озып кетті. Құдайға шүкір, қазір елде қара шаңырақта отыр. Бүгінде сол анамыздың амандығын, саулығын тілейміз. Немерелерінің, шөберелерінің сол ортасында денсаулығын күтеді. Біз де қарайласамыз. Міне, бүгінде сол қайта біз өзімізде емес, сол анамызды еркелетсек дейміз. Иә, анаңыз топырақтан сықар жүз жасасын. Әрдайым еркелеп, анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды деп, сіз қартаймай осылай күліп, ойнап, шалқып жүре беріңіз оларға. Енді осы ретте бір ән сұранып тұрған сияқты тағы да. Енді көрермен деген толастамай хабарласып жатыр. Дегенмен де біз бір әнге кезек берсек деп көрерменнен өтініш сұрайық. Былай істейін, мен гитарамен енді айтып жүргенім, жаңа айттым ғой. Менің гитарамен айтатын әнімді тыңдағыларыңыз келсе, 15-ші 42 күні Қазақстан орталық концерт залына кешкі сағат 19:00-де менің концертіме келіп. Бұл Астана, Елордада болатын концерт. Міне сол концертте менің Ал Алматыдағы концертте де болады. Бақ Алматыдағы концертте де солай болады. Сондықтан гитарамен емес, мен мынау музыканттар дайын тұр ғой. Иә, музыканттар сәлден кейін сүйемелдеуімен бір ән орындап берейін. Ол бір эксклюзив болсын. Енді бағдарламаның соңына дейін көрермендерді ұстап отырайық. Өткен сіздің әніңізді ерекше күтіп отқан көрермендерге айтарымыз, сәлден кейін Нұрлан Өнербаев әлбетте әдемі ән шырқайды. Асықпаңыздар, күте тұрыңыздар. Біз сұхбатымызды ары қарай жалғастырайық. Нұрлан аға, бір сұхбатыңызда мен бір өзімді жоғалтып алғандай бір сезінемін, өзімді таппай жүремін кейбір кезде деген сияқты бағыттағы әңгіме айтылған екен. Бұл мәселенің түйіні шешілді ме? Неге олай сұхбат бердіңіз? Неге ондай ой шықты сізден? Мен енді жаңа айттым ғой, 78-ші жылы мен өнер табалдырығын аттадым. Театрда жұмыс жасадым. Арасында радиода диктор болып қызмет жасадым, одан қайтадан осы әншілік. Әншілердің әлеміне кірдім, әнші ретінде елге таныла бастадым. Одан кейін теледидардың саласында жалпы солай жұмыс жасап жүргенде мені мемлекеттік қызметке шақырды. Жан жақтан? Иә, мемлекеттік қызметке шақырды. Бірінші мені шақырған мемлекеттік қызметім Алматы мәдениет департаменті болды. Мен сол жерге жұмысқа бардым. Дәл соның алдында мен бірнеше қалаға өзімнің жеке концерттерімді жоспарлап қойғам. Барамын деп. Енді анандай жұмысқа барғаннан кейін оның да жауапкершілігі өте жоғары. Кішкене жаңағы тұспалдап айтқан болдым әкімімізге, мен жоспарлап қойған концертім бар еді, соған Қызылордаға барып келсем бола ма деген сияқты. Сол маған бірінші рет айтты, Нұрлан, ана өткізейін деп отырған үлкен іс шарамыз бар қаланың атынан, соны өткізіп алайық, сосын кейін барасың концертім. Бір рет тоқтатып қойдым. Екінші жоспарлап қойған концертіме дәл солай сұранғанымда тағы солай. Тағы да тура сондай бір іс-шара өткізуіміз керек болып еді. Енді үшінші рет ақмақ емеспіз ғой, түсіндік. Мемлекеттік қызметте жүріп, жеке шығармашылықпен айналысу әсіресе әншілерге өте қиын. Өте қиын, дұрыс. Мүмкін қаламгерлерге оңай шығар, әншілерге өте қиын екен. Одан кейін мен парламентке кеттім. Парламентте де дәл солай бірден ескертіп қояды. Көп қоғамдық орындарда жылтың-жылтың етіп көріне бермеңіз деген сияқты. Оны да түсіндік. Міне осы кезде әрине мен енді өрде мәңгілікке қалғаным жоқ қой. Мерзіміміз бітті, уақыты келгенде кеттік, қалдырып қызметтің бәрін. Міне содан кейін мені жұрттың жоғалтып, сахнадан жоғалтып алған. Иә. Өнер ортасынан іздеп жүргенім барып сол кезде түсіндім. Мен осы өзімнің сахнадағы Нұрлан екенімді, менің де әншілік жолым бар екен қайтадан елге мойындатып, қайтадан қайтару үшін араға 7-8 жыл мені түсті. Мен сол кезде Алматыда өзімнің жеке концертімді өткізбегенімнің 11 жыл өтіп кетті.
11 жыл. Мен 17-ші жылы барып Алматыда Сағыныш деген үлкен концерт өткіздім. Сағыныш атты концерт. Мен соның алдында 6-шы жылы мен ең соңғы концертімді өткіздім Алматыда. Алматы жұртшылығының менің орындап жүрген әндеріме деген үлкен сағынышын, үлкен махаббатын сол күні кеште көрдім. Содан кейін сондай жаңағындай ой келген. Сол кезде бәлкім айтқан болармын. Мен өзімді жоғалтып, басқа жақта жүрген екенмін ғой. Аға, сіздің тағы бір тарихи тұлғалар туралы фильм түсіргім келеді деген ойыңыз бар екен. Сол ойыңыз әлі күшінде ме? Жоқ, олай емес. Егер тарихи тұлғалар туралы, тарихи тұлғалармен кинолар түсіріліп жатса, шіркін-ай. Ол менің театрда жас актер болып жүргендегі арманым болатын. Біздің кезімізде мен 80-ші жылдарда жұмыс жасадым ғой театрда. Ол кезде басқа уақыт еді, советтер заманы еді. Театрда қойылатын спектакльдердің бәрін жоғары жақтан нұсқаумен қойылатын, жаңағы партияның насихаты деген сияқты. Ол кезде идеология басқа, көбінде жаңағы өндірістік тақырыптар. Осы үйден жұмысқа қалай келсек, кешке спектакльге сол киімімізбен тіпті бетімізге гримді салмай шығып ойнай берген күндеріміз болды. Мені сол кезде бір айтылған ой еді бұл. Шіркін-ай, бір өзіміздің қаншама тарихи тұлғалар бар. Солар жайында бір спектакльдер қойылса, қазір біздің нағыз ойнайтын кезіміз ғой. Неге соны қоймас деген бір сондай бір армандар болған. Мүмкін менің әншілікке кетіп қалуыма да осы себеп болған болар. Өйткені қашанғы жүре бересің. Актер ретінде өзіңнің бүкіл қабілетіңді, тарихи тұлғаларды жасап, есте қалатындай бір образдарды сомдамағаннан кейін. Қазір барып тұрасыз ба? Көптің бірі ол. Мен қазір Астанада театрға көп барам, көріп тұрам. Осы жақында ғана Әзірбайжан Мәмбетов ағамыздың 92 жылдық туған күніне Қабатов Тұрсынбек өзінің театрында үлкен ашылуын, маусымын өткізді. Әлгі Боранды бекет спектаклімен. Соған барып қайттым. Мынау жаңа айттым ғой, жас көрермен театры, музыкалық жас көрермен театры. Бұлардың жақсы жаңа қойылымдарына барып көріп тұрамын, жастар театрына барып тұрамын. Сондықтан мен театрларға барып тұрамын. Аға, енді бір қорытынды сұрақтың бірі болсын. Мені сүйсіндірген бір қырыңыз жұбайыңызға жиі гүл сыйлайды. Әрине сізді сүйсіндіреді онда ол. Сіз негізі табиғатыңыздан романтик сияқтысыз, аға. Зарина-ны сүйсіндіреді, бүкіл қыз келіншектерді сүйсіндіреді. Мен енді осы Астанадағы бір не қылғаным, тұрақтап тұрып қалғаным. Жалпы мен Астанаға 98-ші жылы сәуір айында тұрақты тіркеуге кіріп, Астанаға келген адамдардың алғашқылардың бірімін. Сол жылы. Содан кейін жаңа қызметте болдық. Қызметтің бәрін тапсырғаннан кейін осы қаланың сыртында, осы қалаға жақын жерден, Қосшы деген жерден жер алып, сол жерден үй салып, қазір сондай жер үйде тұрам. Мен сол үйдің айналасының бәріне мен агрот егем. Гүл егесіз? Сосын үйдің айналасына гүл егем. Ол гүлді мен мысалға арнайып алып, бұрын концерттен кейін десте-десте бума-бума букеттердің бәрін алып келіп үйге сыйғызбай тастайтын. Ал қазір гүлді өзімегем, гүл өзі өсіп тұр. Күшті, керемет. Есіктің алдында гүл жайнап тұрады, агрот шарбақтың барлығы сайрап тұрады. Нұрлан аға, концертпен осы ел аралап жүрсін. Аман болыңыз, ең бастысы ауырмаңыз. Біз сізге тек қана денсаулық тілейміз. Енді осындай керемет кештер өте берсін. Өйткені көрермендер, тыңдармандар сізді асыға күтеді. Өзіңіз айтпақшы, сіз араға бір 2 жылда, 3 жылда жылды етіп қайта-қайта кеш бере бермейсіз аға. 5 жылда бір, 6 жылда бір кеш бересіз. Сол үшін қалыптасқанда. Иә, тыңдармандар сізді асыға күтеді. Өзіңіздің көрерменіңіз қалыптасқан. Бүгін енді хабарласқан көрермендер легі өте көп болды. Дегенмен біз енді қосып үлгергеніміз 2-үшеуі ғана. Кімге сыйлықты береміз деп отырмыз? Қай сұрақ сізге ұнады? Қай сұрақ? Мен жалпы бүгінге дейін 300-ден астам ән орындадым. Солардың ішінде енді есте қалған жұрттар сұрап жатыр ғой. Жаңа Алматыдан хабарласқан алғашқы Динара. Динара мен тыңдарманымыз ауылым әнінің шығу тарихын айтып бермекші деді ғой. Шынында менің барлық әндерімнің өзінің бір тарихы бар. Мен өзі жақсы ән екен деп орындай бермеймін. Барлық әннің өзінің тарихы бар. Қалай келді ол ән, неге мен ол әнді айттым деген сияқты. Міне осы сұрақ маған өте ұнады. Сондықтан
biz Динараға Алматыдағы 15-ші қазанда өтетін концертке бір билет берілді. Динара, біз сізді құттықтаймыз. Негізі сізге Астанаға келіңіз деп айта алмаймыз ғой. Енді негізі аға сізге көп-көп рахмет, үлкен алғыс айтамыз біздің бағдарламамызға, уақытыңызды бөліп келгеніңізге. Сондай бір күн керемет сұхбат болды, жігіттер. Көрермендер көп күтіп қалмасын. Иә, аға. Қолға саламыз, енді өзіңізді сахнаға шығарып саламыз. Әдемі бір ән шырқайық. Бендің қасына. Үйткені бізді көріп отқан көрермен алыстамаңыздар. Дәл қазір сіздер үшін Нұрлан Өнербаев керемет ән шырқайды. Ал, рахмет аға. Келгеніңізге көп-көп рахмет. Рахмет. Иә, қадірменді телекөрермен, біз бүгін сіздер үшін әдемі тікелей эфирде керемет бағдарлама ұсындық. Иә, сіздер үшін бүгін тәулікті түйіндеген менің әртістерім. Жарын Серік Берқазылы, Зайна Марва. Және біздің ең керемет Ғалым Махамбет. Және Intro Life Band. Және қымбатты телекөрермен, біз ертеңге дейін өздеріңізбен қоштасамыз. Әдемі кеш болды, әдемі түн болды, ұйқыларыңыз тыныш болсын. Ал дәл қазір сіздер үшін Нұрлан аға Өнербаев Қарағым-ай әнін орындайды. Қабыл алыңыздар, қарсы алыңыздар. Қайырлы түн. Ойбай. Қарағым-ай, сұлулық осындай болады екен, бір басқа армансыз қонады екен, адамдар өмірге қонады екен. Шынымен бұл дүние ай, жолады екен. Қарағым-ай, еліктер осылай жосады екен, сені кім тосады екен, бұл көңілділіктен босады екен, бұл тағдыр сені кім қай қосады екен. Қарағым-ай, қиылып үзіліп қарадың ай, сен дүние бекер екен, парақтап жинасаң бар ғұмырың, бір сүйген күніңе ай жете ме екен. Қарағым-ай, қиылып үзіліп қарадың ай, Қарағым-ай, қиылып үзіліп қарадың ай, қараған қандай сұлу жанарыңа, қараған қандай сұлу жанарыңа.